Экономистер Того Республикасын Африканың Швейцариясы деп атай. Ел үкметі Батыс Африкалық мемлекетті аймақтың қаржы орталығына айналдыруды көздеп отыр. Шағын елдің үлкен мұраты туралы Ернат Қашқынов баяндайды. Того республикасындағы халық саны 7 миллион ғана, бірақ шағын мемлекет әлем экономикасы назарын аударып отыр. Елде жүргізілген көптеген реформалардан кейін әлемдік ірі банктер штаб-пәтерлерін Того астанасы Ламеге орналастыра бастады. Того Африка Швейцария деген атпен белгілі. Бұл уақытпен мұраттың жемісі. Жергілікті саясаткерлер осыны қалап, ақыры қалаған жасады. Олар өсіп өркендеуге ұмтылғанның бәрін қолдады. Даму үшін маңызды инфрақұрылымда жоғары қарқында өркендеп келеді. Ел астанасына жаңа жолдар салынып, ғимараттар бой көтеруде. Теңіз қауіпсіздігі күшейтіліп, елге кемелердің көптеп келуіне жағдай жасалып жатыр. Әуе қатынасында дұрыс жолға қойып, үкімет жоспарын басым бағытта. SK Airlines әуе компаниясы Ламеде жаңа әуежай салмақ. Біз Ломені аймақтық хабқа айналдырғымыз келеді. Өз әуе хабы болу кез келген елдің стратегиялық маңызды тармағы. Бұл инвесторлардың қаптап келуіне, сауда мен туризмнің өсуіне, сондай-ақ аймақтық интеграцияны жақсартуға жол ашады. Үкімет саясатына сынмен қарайтындар да бар. Олар экономикалық пайдан тек байлар ғана көріп отыр деп есептейді. Бірақ экономистер сыншылардың пікірімен келіспейді. Олардың айтуынша жалпы ішкі өнім 2005 жылдан бері екі есеге артқан. Тогоның адам әлеуетін дамыту индексі өткен жылы 0,4%-дан 0,5%-ға өсті. Бұл ел аймақтық орталық қайналу үшін дұрыс бағытта келе жатыр деп сенеміз. Бұл мемлекет барлық Батыс Африканың қозғаушы күшіне айнала алады. Того геосаяси сонымен қатар халықаралық аренада маңызды рөл ойнайтын болады. Дүниежүзілік банктің есебінде келтірілген мәліметтер бойынша Тогоның рейтингі былтырғымен салыстырғанда 15 тармаққа көтерілген. Ернат Қашқынов, Ыбырай Диханбай, 24 KZ.